Армыз көрермен, эфирде ашығын айтайық, студияда Ермек Келберген. Бүгінгіздің бағдарламамыз жастар саясатының жүзеге асуына арналады. Дәлірек айтсақ, облыс орталығы Көкшетау қаласында жастармен қандай жұмыстар атқарылып жатыр. Жастар саясатында, жастардың арасында қандай өзекті мәселелер бар, олармен олардың алдын алу, күресу, шешу жолдары бағытында қандай істер атқарып жатқандығы туралы талқылаймыз. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Көкшетау қалалық жастар ресурстық орталығының басшысы Ерден Нұртайұлы Нұрмұхамет. Ерден, қош келдің. Қош көрдік. Бірінші сұрағымыз, жалпы қателеспесем, бір 10 жылдың көлемі болып қалды ғой. Жастар ресурстық орталықтар құрылды. Әр қалада, ауданда, облыстық деңгейде бар. Сіздер өздеріңіз қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар осы жастар ресурстық орталығы ретінде? Енді біз атап айтып кетейін. Көбісінің жастармен жұмыс істегеннен кейін көбі ойлайды тек қана студенттермен, жаңағындай жастармен сендер жаңа бос уақыттарына іс-шаралармен ғана айналысатын жастар деп. Жоқ, бізде одан бөлек тағы да бағыттар бар. Мысалы, еріктілермен жұмыс жасаймыз, одан қалды дін бойынша, одан қалды психологпен жеке кеңестері бар жастардың. Жастар деген көбі студенттермен шектеледі, студенттердің санатынан одан кейінгі жастардың қатарына жатпайды. Жоқ, бізде 18 бен 35 жас аралығы, қазір бұрын 29 жасқа дейін болатын, қазір 35 жасқа дейін ұзартқаннан кейін 35 жасқа дейінгі жастардың барлығымен біз қолдан келгенше жұмыс жасап, барлығымен осы ауқымды түрде іс-шаралар барлығын өткізіп, ұйымдастырып жүрміз. Қазір енді жұмыстар жылдың соңы болғаннан кейін, биыл таңда біраз іс-шаралар жылдың қорытындысын осы үздік деген номинациялар дайындап жатырмыз. Қазір барлықтарына осы аталмай қалмасын деп, барлығын қосып осы жылдың соңында ойлап отырмыз, қазір жоспарлап отырмыз. Бір жақсы-жақсы номинациялармен марапаттаймыз деген ойдамыз қазір. Енді көп деген іс-шаралар бос уақытына тиімді пайдалануға жаңағыдай жасаймыз. Біздің жастар енді қалай айтады, қазіргі таңда буллинг, жаңағыдай суицид деген енді сұрақтар көп қозғалады ғой. Сондайлардың алдын алу мақсатында біз солармен жеке кеңесте өткізеді. Психологтар біздің одан қалды жаңағыдай басқа ағымға жастар өтіп кетпесін деген мақсатта имамдармен және теологтармен жұмыстар жүргізіледі. Енді біз қалай айтсақ, аурудың алдын ал дейді ғой, сол алдын ала іс-шараларды ұйымдастырып жоспарлап өткізіп жатырмыз. Биылғы таңда 100-ден астам іс-шара атқарылған шығар, қателеспесем. Жақсы, енді әрқайсысына жеке-жеке қатысты тоқталармыз. Өзіңіз енді осы мәселені қозғап қалдыңыз ғой. Жалпы мен осы жастар саясатын, студенттер саясатына басым деген көзқараста сынаушылардың бірімін. Бірақ енді объективті түрде қарасақ, шын мәнінде жұмыс жастардың олардың да өзі жұмыста семьялары бар деген сияқты уақыттарда болмайтын шығар бір іс-шараларға. Десе де мысалға шығармашыл жастар бар, иә, студент оқу орындарын бітірген, бірақ филармонияда түрлі мәдениет үйлерінде жұмыс істеп жүрген болар, оларға бір шығармашылық жағынан қолдау. Міне, келесі жылы мемлекет басшысы жұмысшы мамандықтардың жылы деп жариялады. Сол бағытта мүмкін жұмысшы болып істеп жүрген біз қазір қайтадан тағы да келеміз, неге келіп қолмауымыз мүмкін деп ойлаймын. Колледждерге барып сол жұмысшы мамандықтарға жұмыс істеп жүрген колледждермен ғана шектеліп қалмай, нақты кәсіпорында жұмыс істеп жүрген жастардың арасында бір байқау ма, оларды насихаттап ынталандырып көбірек жастарды мейлінше, енді олармен мәселені енді біз де өзіміз де жаспыз, бірақ жұмыс барысымен көп уақыт бола бермейді ғой. Сондықтан да мейлінше көп мүмкіндігінше тарту керек шығар. Біз енді жаңа сіз айтып өткендей колледжбен шектеліп жатқан жоқпыз. Реті келіп жатса, біз жаңағындай басқа нелерде ұйымдарда жұмыс жасап жатқан, жаңағындай бір предпринимательствода жұмыс жасап жатқан жастармен жаңағындай хабарласып, олармен
хабарласып біліп, жастар бар ма, жастар санаты жаңында бізде категория өз 35-ке дейін болғаннан кейін, 35 жасқа дейінгі жастар бар ма, біз оларға барып, өздерінің жаңағы ненің ішінде завод болсын, цех болсын, бізде міне гармал завод бар, нәтиже бар, сол не бар, Новопек деген сияқты бізде жеке нелер бар, шаруашылықтар бар, сол нелерге барып, ішінде қаншама іс-шаралар ұйымдастырып өткізіп жүрміз олардың ішінде де. Жаңа тағы айта кететін жайт, бізде айтылмай қалды жаңа, НИТ санатындағы жастар бар, мысалы жұмыссыз жүрген жастар дейді де. Біз енді профориентациялық жұмыстар жүреді көбі жаңа, студенттермен жаңа ол кісілерден білеміз, бізде қазір кадр тапшылығы ғой барлық жерде. Студенттермен де жаңағыдай өткіземіз, одан бөлек қаланың ішінде мынау бізде Рио орталығы бар, сол орталықтың ішінде де сауда үйінің ішінде қаншама осы нелер жасаймыз. Сол жерге не бір-бір жауапты мамандардан шақыртамыз жаңағы жұмыс орындарынан. Е, жаңа бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне. Бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне өткіземіз. Сол бізде жыл сайын 90 сайын өткізіп отырамыз біз оны. Жыл қателеспесем жазда мына орталық саябақта да. Саябақта да өткіздік. Одан бізде мына неке сарайының несінде залында да өткіздік ол жерде салтанат залының ішінде. Ішінде ауа райына енді байланысты сыртта өткізе алмағандықтан жаңағындай адам көп шоғырланған жерлерде кәдімгідей ондай нелер жасалып жатыр. Сосын жаңағы сіз айтқандай барлық жаңағы нелердің жұмыссыз жастар емес, именно жұмыс жасап жатқан жастардың ішінде де біраз іс шаралар жаңағы отбасы күні деген сияқты бар. Отбасы күнінің ішінде жеке-жеке әрқайсы жаңағыдай организацияларға барып ішінде іс шаралар өткізіп жүрміз, я болмаса жинап барлықтарын бөлек кешкісінде де біздің жаңағы психологпен де тренингтер өткізген кездеріміз болды, біраз іс шаралар атқардық. Неге мынау енді жаңа тағы да айта кетейік, алдын алу деп жатырмыз ғой, мысалы жас отбасылардың арасында қаншама іс шаралар өткіземіз. Ол енді отбасы құрғаннан кейін енді түрлі жағдайлар болады ғой, соның алдын ала тақырыптарын шешіп кейбіреулер бір түсініспеушілік жағдайлар болып жатады, соның барлығын біз біздің неге бағдарламаға дайындап ішіне қосып шешілмей жүрген сұрақтар болса, жеке сұрақтар болса уже сол жерде кейін психологпен қалып өздері жаңағы отбасыларының нелері сұрақтары болса қоятындай, я болмаса біздің мысалы жастар ресурсы орталығының атынан қандай да бір көмектерге қандай да бір іс шаралар өткізу керек болса біз барлығын сұрап кейін соларды жасап өткізіп жатырмыз. Біз енді қоғам қайда бар жатыр енді сонымен бірге біз де бар жатырмыз. Мысалы заманың түлкі болса таз болып шал дейді ғой, енді біз өзіміз ғана біз осыны ойлап отырмыз, осыны жасаймыз деген оймен шектелмейміз. Біз жаңағы қатысушылардың да жаңағы жастардың да отбасылы жастар, я болмаса жаңағы студент жастардың барлығымен кездесулер өткіземіз, жеке кездесулерді өткіземіз, я болмаса жаңағыдай бір тұлғалармен кездесулер өткізгеннен кейін біз сұрақ жауап есебінде міндетті түрде бір сұрақ қойып өтеміз, сіздерге қандай іс шаралар өткізсек болады, я болмаса қандай жаңа тағы да бір кездесулер өткізсек, кіммен кездесу өткізсек дейсіз. Инстаграм желісі бар бізде, инстаграм желісінде жаңағыдай опрос дейді ғой, сауалнама, сұрақ жауап, сол жерде сұрап біліп жатамыз қандай іс шаралар қажет етіледі қазіргі таңда, соларды біз жасап беруге тырысамыз енді қолдан келгенше. Жақсы, жұмысшы жастардың тақырыбын бір түйіндесек, бұл ретте жастардың өздерінен де белсенділік қажет міндетті түрде ойдамын. Себебі ресурстық орталық барып оларға бір іс шара істеп беру міндетті емес деп мен түсінемін. Бұрын мысалға тыныста жастар ұйымы болатын, жас телеком деген болатын. Қазіргі біздің Көкшетау қаласындағы жұмыс жастардың олардың тарапына белсенділік қалай? Енді ол ұйымдардың ішінде біз енді міндеттей алмаймыз, ол жерде ұйымдарда жаңағындай жастар ұйымы болу керек деген. Бірақ енді біз хабарласамыз, бар болса бар, жоқ болса жаңағындай біз айттымыз ғой, категориямен шектелеміз, айтамыз 35 жасқа дейінгі жастар болатын болса онда біз кездесу жасайық олармен, я болмаса іс шара өткізейік. Біздің енді өз тарапымыздан ұсыныстымыз білдіреміз, бізде осындай міне бір іс шара болып тұр, я болмаса осындай бір ойымыз болып тұр, сіздер қарсылық білдірмесеңіздер
осы күнгі бір келісіп, уақытын нақтылап, барып сол жерде өткізейік. Неге? Себебі жаңағындай, бізді шектелгіміз келмейді студент жастармен. Ауқымды түрде алғымыз келеді. Барлығы қала жастарының енді қатарына кіргеннен кейін, енді кейбіреулер былай оймен тоқталып қалады да, үйленген, мысалы, я болмаса отбасы құрғандар, жаңағындай не болса, я болмаса жұмысты оқу бітіріп, жаңағындай жұмыс істеп жүргендер болса, мен оған нем жоқ деген сияқты. Жастардың санатында емесін деген сияқты. Сен қала тұрғыны болғаннан кейін, сен ең алдымен сен қызметкер болсаң да не болсын, сен бірінші қала тұрғыны болғаннан кейін қала жастарының қатарына кіресің. Жаңағындай одан қалды жаңа айтып отырмыз қала жастарына кіргеннен кейін сен бірінші бізбен енді жұмыста тығыз байланысты категорияң 35-тен жаңа жоғары деңгейге өтіп кетсең, онда не онда біз сені мысалы мазалмаймыз да қозғамаймыз да. Ал былайынан барып олармен кездесу өткізіп бірінші жаңағы ең бірінші қала жастарының қатарына кіріп тұру, содан кейін біз олармен жаңағындай қаншама іс шаралар өткізуге тырысамыз. Енді олардан өздерінен де жаңағындай белсенділік қажет, себебі не қалай айтсақ болады, бізден қаншама іс шара ұйымдастырғанымен іс шара болсын кездесу өткізгенімен олардан өздерінен кері байланыс болмаса жұмыс сондай қатты не болмайды, жүрмейді. Бізге де қиын болады және де не болады. Жақсы, рахмет. Тағы бір мәселе, жаңа сөзіңіздің арасында да айтып қалдыңыз, біз өткізген іс-шаралар тек өзіміз ғана өткізіп қоймай, сол қатысушылар бірдеңе өздеріне түсінуге алсын деген мәселе. Биыл енді президенттің бастамасымен еліміз бойынша Таза Қазақстан акциясы кең көлемде өтіп жатыр. Біздің байқаймыз, сіздер бар, колледж студенттері, жекелеген оқу орындарында бұған белсенді қатысып жатыр жастар. Қопаның жағасын тазалау, Бұқпа таудың маңайында деген сияқты біраз іс-шаралар өткізілді. Осы ретте бұл студенттер, жастар қаншалықты сол акцияның түпкі мән мағынасын, түпкі идеясын ұғынып жатыр деп айталасыз? Бұл жерде тек ол мысалға қопаның жағасын тазалау қана емес қой мақсаты. Бұл экологиялық мәдениет қалыптастыру, қоршаған ортаға деген сүйіспеншілік, біздің табиғатымызды, туған жерімізге деген сүйіспеншілікті қалыптастыру, дамыту қой. Осы бағытта қаншалықты біздің осы қатысушыларымыз, студенттер өзіңіз енді арасында жүрес соны ұғынып түсініп осы нәтижесін беріп жатыр? Енді мен әрқашан айтамыз, осы жинаған ұйымдары да болсын, студенттер болсын келеді ғой бізге. Сол кезде ең алдымен осы айтатыным, бұл өзіміздің жүретін жер. Біреу үшін ол жерге тазалық жасап, я болмаса артымыздан біреу қарап жүр, я болмаса жаңағындай біз бүгінгі күні осы сенбілікте біз осынша тонна не шығаруымыз керек деген мақсатта емес. Өзіміз демалатын жүретін жер болғаннан кейін қала өзіміздікі. Таза қаламызды таза ұстап, жаңағындай экологиялық тазалық болғандай, одан қалды кешкісінде серуендеп шықсаң да демалатын жерің болғандай болғасын, таза ұстай, біріншіден таза ұстайық деп біз жиналып сенбілікті бастамас бұрын осы сөзді мен айта кетемін. Бірінші жақсылап бір тазалап өтейік, себебі қала өзіміздікі болғаннан кейін оны ешкім келіп тазалап кетпейді бізге. Жаңағындай студенттерден де студенттерден болсын, жастар ұйымдарынан болсын, кері байланыс ресебінде бізге айтып жатады да, я бір тазалап өтейік өзіміздің жүретін жерлеріміз. Рас, ол шыны керек, оны ешкім бізге тазалап бермейді. Көбі күштеп әкелдіңдер ма деген сияқты ойлар қалыптасады да, бізге күштеп ешкімді әкелмейміз. Қатысқысы келеді, қатысады сенбілікке. Ол жерде мейлі біз 10 адам барып шығып тазалық жасап кетсек те, біз өзіміздің міндетімізді атқардық. Мысалы жастардың қатарынан деп мен өзім солай түсінемін. Ол жерде кәдімгідей біз жаңағындай тоннасына да есептемейміз, несіне де қарамаймыз, қанша мусор бар, соны қоқыс бар, реті келгенше соның бәрін тазалап кетуге тырысамыз біз енді. Ал жастардан ешқандай қазіргі таңда ол Таза Қазақстан, ол тек қана Таза Қазақстан сенбілікпен шектеледі деп біледі, сенбілікпен емес. Бізде мысалы қаншама көшеттер отырғыздық қаланың өркендеуіне, гүлденуіне, көктем уақытында гүлдерді де отырғыздық осы Таза Қазақстан акциясының аясында. Жақсы, енді рахмет. Енді әйтеуір нәтижесі бар дейсіз ғой, иә? Енді бір дәстүрлі деп айтайықшы, дәстүрлі бізде қалыптасып қалған жастар саясатындағы бағыттары делік пе,
Бұл енді шығармашыл жастардың әлеуетін, потенциалын ашатын бұл жайдарман ойындар бар. Жақында қателеспесем өтті. Маусым ашар басылды. Одан кейін бір жақсы жастарға жалпы тұлғаның қалыптасуына, сыни ойлауына, білім алуына бір жақсы мүмкіндік ашатын бұл пікірсайыс қозғалысы бар. Осы бағытта қандай жұмыстар? Бұл енді студенттермен тікелей мектеп оқушылар, жоғары сынып оқушылары бар. Белсенділік бар ма бізде? Бар. Мысалы, пікірсайысқа айта кетейік. Пікірсайыс өткен жылы мен биылғы жылды. Өткен жылы, мысалы, біз екі рет Көкше жастар кап турнирін өткіздік қала деңгейінде. Қаланың жаңа студенттерінің жастарының арасында. Екі рет өткізіп, неге себебі бұрынғы оған дейін пікірсайыс тоқталып қалған болатын, шыны керек енді турнирлер аздау болды. Қазіргі таңда мысалы біз өзіміз екі турнир өткізсек, одан кейін мысалы қоғамдық келісімнің несімен ұйымдастырумен өтті, одан кейін жастар рухының ұйымдастырумен қаншама пікірсайыстар өтіп жатыр. Бізде мынау қазір дебат қазақ пікірсайысты именно қазақ тілінде кішкене тоқтап қалғаннан кейін қазақ тілінде қазір дамытып жатырмыз. Биылғы жылы наурыз айында біз республикалық деңгейде осы Көкен Шәкеевтің 100 жылдығына арнап республикалық деңгейде пікірсайыс өткіздік. Оны жан жақтан республика деңгейінде болғаннан кейін басқа неден облыстардан да қалалардан да келіп қатысты. Енді оның ішінде біздің осы Көкшетаудың біз не себепті оны республикалыққа өттік? Облыстық деңгейде де облыстық жастар ресурстық орталығы өткізіп жатыр ғой, мысалы, олар 3 би деген өткен жылы өткізіп. Біз бұл жерде мысалы облыстық қала деңгейінде ғана өткізіп тоқтала берсек, менің ойым болды да тоқтала беретін болсақ, пікірсайысшылар бір-бірін таниды, ойындарын біледі, мысалы, пікірсайыс өздерін и тәжірибе деген болу керек қой. Сол себепті республикалық деңгейде көрейік. Біздің мысалы жастардың деңгейі жете ме басқа республикалық турнирде ойнап жүрген жастардың арасында қалай? Реті келсе біз оларды мысалы қолдап, бізге ережелерге түсіп жатады. Басқа республикалық деңгейде өткізеді, басқа облыстар өткізіп жатады. Біздің осы пікірсайыс федерациясы бар. Ақмола пікірсайыс федерациясы, сол пікірсайыс федерациясының балаларына беріп, міне қатысыңыздар, өздеріңіз бақтарын сынап көріңіздер деп, біз мына тәжірибе есебінде бірінші осы өтіп жатыр дейсіз. Өтіп жатыр, иә. Жайдарман неде басталды? Осы қараша айының 1-нен желтоқсан айына дейін біз 4 ойын жоспарлап отырмыз. Бір ойын өтті, енді 3 ойын қалды. Студенттер белсенді ме? Белсенді. Енді уақытымыз шектеулі, қысқа ғана қайырсаңыз, бұл енді жаңа айттым ғой, дәстүрлі жастар саясатын. Қазір десе де жаңа бағыттарды да игеру керек сияқты. Мәселен, жаңағы жастардың IT технологияға, IT салаға бағыттау деген сияқты, оларды ынталандырып, бір жобалар ашып, байқаулар ашып, сол бағытта бір жобалар бар, қыз-жігіттерді қолдау деген сияқты. Оны енді мысалы ғылымға бағыттау керек қой, негізі ғылымға бағыттау. Облыстық жастар ресурстық орталығының мынандай бір жоспары, Ақмола Пауэр деген іс-шара бар. Олар жыл сайынғы дәстүрлі түрде өткізеді да, Ақмола Пауэр. Онда жаңағындай IT форматында болсын, жаңағындай жеке интеллектуалды бір нелер болсын, барлығы қатысып өздерінің ұсыныстарын білдіріп, өздерінің жасаған жобаларын қорғап, жаңағындай сай келсе, неге критерияларға, ережелеріне бәріне сай келетін болса, марапатталып жаңағындай одан кейін әрмен қартай республикалық деңгейге жасап жатыр ол іс-шараны. Оны біз де енді мысалы бірге шешкеннен кейін бір енді қала шағын қала болғаннан кейін бізде бір бірімізді білеміз, танимыз, жаңағындай біз де оны өткіземіз, одан кейін облыстық деңгейге олар барып қатысып, облыстық деңгейден орындар алып жоғарғы нәтиже беріп жатыр қазір. Ондай да нені қолға алып жатырмыз. Жақсы, рахмет. Бүгінгі сұхбатыңызға рахмет. Бір атап өтетін дүние, енді сіздердің жаңағы волонтерлік қызметтеріңіз де бар ғой, енді үлкен бір бағыты деп айтсақ болады. Соның ішінде мынау ауыл шаруашылығы жәрмеңкелеріңізге қатысып жүресіздер ғой. Ардагер, қарт кісілерге көмектесу, қарт болмаса да енді жүгі ауыр кісілерге, сол бір өте бір сәтті дүние сияқты. Сондай жобаларыңыз көп болсын, жұмыстарыңыз алға баса берсін. Бүгінгі сұхбатыңызға алғыс білдіремін. Рахмет. Ал құрметті көрермен, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.